Қайырлы күн әріптестер, қалайсыздар? Қайырлы күн оқушылар. Сіздермен бүгін Нұрлан ағай, яғни бүгін біздің талдайтын тақырыбымыз алеум екінші бөлім. Теңдеумен шығатын есептер x, y деп аламыз. Ал барлық бастапқы заттардың массалары белгілі, пайда болатын ерітіндінің құрамын анықтау теңдеусіз шығады. Ол біз бірінші бөлімде түсіндіріп бердік. Бастапқы заттардың бірінің массасы белгісіз, оны x деп қабылдап теңдеу құрамыз. Ол екінші бөлімде айтылады қазір бізде. Бастапқы заттардың екеуінің де массалар белгісіз болса, кей жағдайларда оларды екеуінде x және y деп қабылдап теңдеулер жүйесін құруға тура келеді. Екінші бөлімде қарастырып береміз. Ал кеттік. Жалғастырайық. Бірінші есеп. SO3-ке H2O қосу, яғни SO3 артық алеум түзіледі, судың массасы белгісіз дейді. Массалық үлесі 35%-ық алеум алу үшін 300 грамм күрт ангидридінің судың қандай көлемде еріту керек дейді. Бізге не ал дейді? Алеум алу үшін. Біз алдыңғы жолы айтқанбыз, алеум дегеніміз не? Ол бізде SO3 және H2SO4 деп қарастырамыз. SO3 қанша пайыз бізде? 35%. Яғни пайыздан құтылу үшін не істейміз? 100-ге бөлеміз оқушылар. Құрметті әріптестер, 35-ті 100-ге бөлетін болсақ 0,35, астында 0,65 деп қарастырамыз. Күрт ангидриді дейді. 300 грамм ба? 300 грамм. Ал мына жақта су бізде белгісіз, суды x деп қарастырады екенбіз. Енді қараңыздар, 300 грамм кетті, бізге ол нақты белгісіз, қанша бар? Біз суды x деп қарастырайық. Астында 18, SO3 80, SO3 жұмсалған табатын болсақ 80 көбейтілген x бөлінген 18. Яғни 80-ді көбейту x, яғни бөлеміз 18-ге, осы жерде 4-те 44 x шығады екен. Ал бізде қанша баста? 300 грамм. Одан азайтамыз 4-те 44 x-ті, ұмыт кетпеңіз. Және бізде ерітінді қанша? Күрт ангидрид 300 грамм, оя қосамыз оған нені? X-ті белгісіз судың массасы, яғни 300 қосылған x. Тең нешеге? 0,35-ке деген теңдеу құрамыз. Ал математикалық курс арқылы 300 минус 4-те 44 x. Бөліні нәрсе мына жаққа көбейтінді өтеді. Яғни 0,35 пен 300-ді көбейтеміз. Сол кезде 105 деген сан шығады. Және 0,35 x. Ал енді бізде минус таңба шығармау үшін, яғни минусты мына жаққа өткізсек плюс болады. Неқан плюсті неқан минус өткізейік. Яғни ешқандай қателік болмайды. 300 минус 105, яғни бізде плюс 105 еді ғой. Ал мына жақта 0,35 x плюс 4-те 44 x деп қарастырайық. Ал 300-ден 105-ті алатын болсақ 195, мына жақта 0,35-ке 4-те 44 x-ті қосатын болсақ 4-те 79 x болады екен. Ал x табатын болсақ 195-ті 4-те 79-ға бөлетін болсақ, жауап 40-та 70 болады екен. Енді 40-та 70 грамм деп аласыз, немесе тығыздығы 1-ге тең судың 40-та 70 миллилитр деп алсаңыз да дұрыс жауап болады екен. Ал екінші есепке көшейік. SO3-ке H2O қосу, яғни SO3 артық алеум түзіледі, SO3-тің массасы белгісіз дейді. Алеум түзіледі. Алеум деген екенде SO3 және астында H2SO4. Жаңа айтқандай 25-ті 100-ге бөліп аламыз, сол кезде 0,25 болады, H2SO4 0,75, ұмыт кетпеңіздер, 1 литр суда күрт ангидриді SO3 x деп қарастырамыз. 1 литр су дегеніміз енді біз 1000 миллилитр деп қарастырсақ та, және 1000 грамм деп қарастырсақ та болады екен суды. Ал енді қараңызшы, бізде ерітінді қанша? 1000 грамм суға қосамыз, SO3-тің массасы бізде не? Белгісіз деп қарастырады екен біз. Екінші ары қарай қарастырамыз. Енді бізде су жұмсалған су қанша бізде? 1000 грамм. Астында 18, жұмсалған SO3 табайық 80. 1000-да 80 көбейту 18-ге бөліп көретін болсақ, бізде 4444 деген сан шығады екен. Ал енді қараңыз, баста бізде x азайтамыз 4444-ті бөлеміз. Енді ерітінді қанша? 1000 қосылған x нешеге тең? 0,25-ке тең деп қарастырады екенбіз. X минус 444-те 4444-те 44. Мына жаққа наны көбейтінде өтетін болсақ, 0,25-1000-ды көбейтетін болсақ 250. Так, плюс 0,25 x. Так, на бетке өткізе береміз. X минус 0,25 x тең
250 қосылған 4444-ті. Осы кезде 1x-тен 0,28 азайтатын болсақ 0,75x. Мына екеуі қосылады 4690. Так, неше болады бізде? 4694-те 44 болады екен, яғни x тең 0,75-неға бөлінді өтетін болатын болса, жауап 6259-26 грамм SO3 шығады екен. Ұмыт кетпеңіздер. Ары қарай қарастырамыз. SO3-ке су қосу, SO3 артық алюмин түзіледі, екеуінің де массасы белгісіз деп қарастырамыз. Енді қараңыздар, бізде SO ангидрид, SO3-те X деп қарастырамыз, суды Y деп қарастырамыз. Екеуі де белгісіз бізде. Бірақ не шығып жатыр бізде? Алюмин. Алюмин деген SO3 астында не? Су. Жалпы массасы белгілі бізде 200 грамм. Оның ішінде 0,3, яғни 30% SO3 болатын болса, 0,7% кешірім сұраймын, H2SO4 бар. Яғни түзілген H2SO4 массасы қанша бізде? 140, анау 60 грамм. Енді бізде оңай жолы X, Y деп таба алсақ та болады, жүйе құрсаңыздар да болады, немесе ең оңай жолы бізде түзілген H2SO4 бар ғой, үстіне 140 деп апарып қояйық, астында 98 SO3-ті табайық. Астында қанша? 80. Ал есепте көбейт көрейік. 80 көбейтілген 140 бөлінген 98 деп қарастырамыз. Сол кезде. Так. Үшінші есепті біз қайттан шығарамыз. Жайлы көп кеттік. Техникалық ауға байланысты. Үшінші есеп, SO3-ке су қосу, SO3 артық алюмин түзіледі, және екеуінде массасы белгісіз. Біз X, Y-пен шығарады екенбіз. 200 грамм 30% алюмин алу үшін қажет су мен күкірт ангидридінің массаларын есептеңіз дейді. Ал күкірт ангидриді SO3 және су, SO3 X деп қарастырсақ, суды Y деп қарастырамыз. Не шығады дейді? Алюмин, SO3 және H2SO4. Бізде белгілі екеуінің массасы 200 грамм. Оның ішінде SO3 0,3 болса, H2SO4 0,7. Яғни 200-ді 0,3-ге көбейтсек 60, 0,7-ге көбейтсек 140. Енді қараңыздар, реакциямыз бар бізде, дұрыс па? Жұмсалған судың массасын тауып алайық. Астында 18, түзілген күкірт қышқылы бар бізде 140, астында 98. Так, 18-ді көбейт 140-қа бөлеміз 98-ге, сол кезде 25-те 71 грамм не шықты? Су шықты, ұмыт кетпеңіздер. Ал бізде жалпы ерітінді неше еді? 200 грамм. 200 граммнан 25-те 71-ді азайтатын болсақ, 174-те 29 грамм күкірт ангидриді пайда болды. Дәл осылаймен жолмен шығаратын болсаңыздар, есебіміз дұрыс болып табылады. Ал кеттік. SO3-ке су қосу, су артық H2SO4 ерітіндісі түзіледі, су массасы белгісіз. Кеттік. Күкірт қышқылының ерітіндісі түзіледі дейді. H2SO4 ерітіндісі деген екен міндетті түрде құрамында су, яғни 0,5, екеуі де 50% күкірт қышқылы бар, яғни 1 немесе 1000 грамм дейікші күкірт ангидриді бар. Так, су қосамыз оған, судың массасы белгісіз деп қарады. X деп алайықшы. Ал суда, так, бізде 1000 грамм жүргізілген, дұрыс па? Астында қанша? 80 түзілген H2SO4 тауып алайық. Бізде неше болады? Астында мері 98. 98-ді 1000-ға көбейтіп 80-ге бөлетін болсақ, 1225 грамм H2SO4 түзіледі екен. Ал теңдеу құрайық. 1225 грамм түзілді. Енді біз ерітінді қанша? Қараңыздаршы. Баста күкірт ангидриді 1000 грамм. Так, қосамыз нені? X-ті. Яғни біз судың массасын білмейміз ғой. Сонда 1000 қосылған X тең нешеге? 0,5-ке. 1225 тең мына екеуін көбейтетін болсақ 500. Так, мына екеуін көбейтетін болсақ 0,5x. Енді 1225 X-тан азайтамыз 500-ді. Так, 0,5x-қа тең деп қарастырамыз. Енді мұна бетке өткізетін болсақ 0,5x, мұна жақта 700
775 деп қарастырамыз. 775 деп так 1225-тен азайтамыз 500-ді. 725. X-тен 725-ні 0,5-ке бөлетін болсақ, 1450 миллилитр немесе грамм несі түзіледі екен? Су түзіледі екен. Ұмыт кетпеңіздер. Қарай қарастырайық. 5-ші есеп. SO3-ке су қосу. SO3 артық H2-дар ерітіндісі түзіледі. SO3 яғни біз не дейміз? Күт ангидрид X деп қарастырайық дейді. Ангидридті X деп қарастыр дейді. Суда ериді. Су дейді. Су қанша? 200 миллилитр дейді. Так, ары қарай қарастыратын болсақ, не түзіледі дейді? Күкірт қышқылын алу үшін H2SO4 астында міндетті түрде су. Мынау 0,2 болатын болса, мынау 0,8 деп қарастырады екенбіз. Енді реакция бойынша есептер шығаратын болды. Енді H2 бізде не бар? Жұмсалған X деп қарастыратын болсақ, H2SO4 олайық. Астында 80, 98 түзілген H2SO4 массасы, яғни 98 X-ке көбейтті, бөлеміз 80-ге. Сол кезде бірде 225X пайда болады екен. Енді қараңыз, түзілгенді 225X, ал ерітіндіміз ше, мына жерде X қосылған 200 мл суда. X қосылған 200 тең нешеге? 0,2-ге. 225, так, мына жақта 0,2X и 40-қа тең, ұмытпаңыздар. Ал мына жаққа, мынау тең, 225X-тан азайтамыз 0,2X-ті тең 40-қа. Сол кезде бізде 1,025X тең 40-қа болады екен. X тең 39-да 0,24 деп қарастырады екенбіз. Күт ангидридтің массасы шығады екен. SO3-ке су қосу, су артық H2 түзіледі, және суды да X дейміз, SO3-ті Y деп қарастырамыз дейді. Су X болсын дейді, SO3 белгісіз, ол Y болсын дейді. Ал және бізде ең соңында белгілі нәрсе бар, ол не? 300 грамм ерітінді, яғни H2SO4-іміз бізде нешеге тең? 0,1-ге, 0,9-ға тең не? Су. Ал қарай қойыңыздар. Енді 36-ның ішінде неше? 0,10% не бар? H2SO4 бар, ол 36 грамм болатын болса, мынау бізде 324 грамм су бар екен. Түзілген бізде H2SO4 белгілі. SO3-тің массасын табайық, 80, астында 98. Так, 80-ді көбейтеміз 36-ға. Так, 80-ді көбейтеміз 36-ға, бөлеміз 98-ге. Сол кезде 29-да 38 грамм деген, яғни жуықтайтын болсақ, жуық шамамен 29-да 4 грамм шығады екен, ұмыт кетпеңіз. Ал бізде ерітінді неше? Жаңа айтқандай 360, одан азайтамыз 29-да 4-ті, сонда 330-да 6 грамм не бар? Су бар. Мынау SO3-тің массасы. SO3-ке H2SO4 ерітіндіні қосу, SO3 артық алиум түзіледі, және ерітіндіні біз не істейміз енді? X деп қарастырады екенбіз. Алиум түзіледі дейді. Алиум десе SO3 және H2SO4 деп қарастырамыз. Мынау бізде 0,08, мынау бізде 0,92. Күкірт ангидрид 90 грамм күкірт ангидриді қосылған, және оған күкірт қышқылының ерітіндісі 0,9, суымыз неше? 0,1. Астында H2O деп қарастырады екенбіз. Енді бізде жұмсалған 90 граммды алатын болсақ, 90 граммды енді оны суды массасын табуымыз керек. X дейтін болсақ суды, так, енді X дейміз, судың ерітіндісінде X бар ғой, дұрыс па? Астында қанша бізде? 18. Осы жерде 18 болады. Нарда жұмсалған табатын болсақ, X көбейтілген 80 бөлінген 18, ол бізде 4-те 44X болады екен, ұмыт кетпеңіздер. Және де астында қараңыз, енді бізде неше? Баста жұмсалғаны 90. Азайтамыз 4-те 44X-ті, бөлеміз нешеге? 90 қосылған X-ке. Біз X-ті білмейміз, яғни ерітінді бізде не? X деп қарастырамыз. 90 қосылған X
тең нешеге тең дейді бізде? Нешеге тең болады балалар бізде? 0,08-ге. Так, 90 минус 4-те 44 x тең. Мына көбейтетін болсақ 0,08-де көбейтетін болсақ 7-те 2. 7-те 2 қосылған 0,08 x и 90-нан азайтамыз 7-те 2-ні. Мына жақта 0,08-ге қосамыз 4-те 44 x-та. Сонда 82-де 8, мына жақта 0 ғой, дұрыс па? 0,2-ін қосатын болсақ 0,08-ді қосамыз нешеге? 4-те 44-ке, 4-те 52x болады екен. Ал, енді осы жерде не істейміз біз? 82-де 8-нан 44-52-ке бөлетін болатын болсақ, ол бізде 18-де 3 болады, ұмыт кетпеңіз. Ол бізде ертінде неше пайыз? 0,1 пайыз, бізде нені табуымыз керек? 100 пайызда. 18-де 3-ті 0,9-ға көбейтіп 0,1-ге бөлетін болатын болсақ, біздің жауап 164-те 7 шығады екен мына жерде. 164-те 7 грамм. 12 пайыздық алюмин алу үшін 300 грамм 98 пайыздық күкірт қышқылы ертесіне қосылатын күкірт ангидрид массасы. Яғни біз күкірт ангидрид массасы белгісіз екен. X деп қарастырамыз. Алюмин алу үшін SO3 астында H2SO4. Мынау бізде 0,12 болатын болса, мынау 0,88 деп қарастырамыз дедік жаңа біз. И 300 грамм бізде кім берген? H2SO4 ертіндісі. Міндетті түрде құрамында не бар? Су бар. 98 пайызда, мынау 2 пайызда. Так, SO3 ангидрид біз белгісіз. Так, мына жерде 300 граммда бізде неше? 2 пайыз 6 грамм. Енді біз 6 грамммен істейміз, жұмыс жасаймыз. Судың үстіне 6 граммды қоямыз. Астында 18, 2 реакция жұмсалған қанша? 80. Алтыны 80-ге көбейтіп 18-ге бөлетін болсақ, калькулятормен салатын болсақ, 1-де 48 грамм болады екен. Ал бізде баста неше? X азайтылған 1-де 48. Ал ертіндіміз неше? 300 грамм қосылған күкірт ангидриді белгісіз. 300 қосылған X тең нешеге? Соңында 0,12-ге. X минус 1-де 48 тең. Так, 300-ді 0,12 көбейтетін болсақ 36 қосылған 0,12x деп қарастырайықшы. Сонда x минус 0,12x тең 36 қосылған 1-де 48. Сонда мына жақтан азайтатын болсақ 0,88x тең 37-де 48-ге. Так, 37-де 48-ді бөлеміз нешеге? 0,88-ге. Сонда 42-де 59 деген сан шығады екен. Енді шамалы қателіктер кетіп қалыпты. Мына жерде бізде жауап 42-де 59 грамм SO3 пайда болады екен. Әрі қарай кеттік. 9-шы есеп 240 грамм 18 пайыздық алюмин алу үшін қажетті 90 пайыздық күкірт қышқылы мен күкірт ангидридін массаларын есептеңіз дейді. Ал есеп шығаратын болсақ 200 грамм 18 пайыздық алюмин алу үшін қажетті 90 пайыздық күкірт қышқылы мен күкірт ангидридін массаларын есептеңіз дейді. Не сөйледі дейді бізде? Алюмин алу үшін. Алюмин бізде неше? Алюмин деген SO3 және H2SO4. Бізде белгілі массасы 240. Так, мынау 0,18 болатын болса, H2SO4-іміз 0,82. Так, H2SO4 астында су. Мынау 0,9 болатын болса, мынау 0,1. Біз ертінен X деп белгіледік берген бізге. SO3 қосылған, оны Y деп қарастырайық. Енді бізде 0,1x бар. Астында 18. Так, түзілген H2SO4 арқылы шығарайық. Астында 98. 0,1-ді 98-ге көбейтіп 18-ге бөлетін болатын болсаңыздар 0,544
x болады екен бізде. Енді кеттік ары қарай қарастырамыз. Енді бізде мынақта ерітінді неше? 0,9x бар. Оған түзілген 0,544x-ті қосамыз. Астында жалпы ерітіндіміз 240 тең 0,82-ге. Ал 0,98x қосылған 0,544-те x мына жаққа не болып өтеді ол? Көбейту болып өтеді, яғни 0,82-ні көбейтеміз 240-қа, ол сонда 196-да 8 болады. Мына екеуін қосатын болсақ 1,44x тең 196-да 8. X тең 196-да 8-ді бөлеміз нешеге? 1,44-ге, яғни ол 136-да 3 грамм болады екен. Ол бізде кім? Бастапқы ерітінді x-іміз. Ал y-імізше? Бізде ерітінді бар 240. Азайтаймыз нешені? 136-да 3-ті. Сол кезде шығады жауап 103-те 7 грамм SO3, яғни y-іміз тең нешеге? 103-те 7 граммға болады екен. 25% күрт қышқыл ерітіндісін алу үшін 20% күрт қышқылының қандай массасының 150 грамм ангидридке қосу керек дейді бізге. Мынандай есеп беріпті. Ал ары қарай қарастырады екенбіз. Так, енді не істейміз? Бізге не берген? Күрт қышқылын ал деген дұрыс па? H2SO4-ті ал депті. Ерітіндісін. Астында су бар. Мынау 0,25, мынау 0,75. Ал күрт қышқыл ерітіндісіне H2SO4 ол бізде 0,2 болатын болса, суымыз 0,8 екен. И күрт ангидриді қосылған. Ол қанша? 150. Бізде ең жұмсалған неше? 150 мен жұмыс жасаймыз. 150 кешірім сұрайым. 150 бізде SO3 астында 80, 98. 150-ге 98-ді көбейтіп 80-ге бөлетін болатын болсақ, 183-те 75 болады екен. Ұмытып кетпеңіздер. Ал неше бар бізде? Мына жерде 0,2. Ерітінді x қой, дұрыс па? Ерітінді x, яғни 0,2x бар. Түзілгеніміз 183-те 75. Астында енді жалпы ерітінді қанша бізде? 150 грамм бар, и оған қосылған ерітінді белгісіз. 150 қосылған ерітінді тек нешеге тең болады? 0,25-ке. 0,2x қосылған 183-те 75 тең 150 мен 0,25-ті көбейтетін болсақ 37-де 5 қосылған 0,25x деп қарастырамыз. Енді x-тер y-ті бір жаға аударамыз, сонда 183-те 75-тен азайтамыз. 37-де 5-ті, так, нешеге тең болады? Так, 0,25x минус 0,2x. Так, мынадан алып тастайтын болсақ, 146-да 25 болады екен. 0,25x-тен 0,2x-ті азайтайтын болсақ, 0,05x болады, дұрыс па? 0,05x. Ал x тең 0,05-не бөлу қылып жіберетін болсақ, жауап 29-да 25 грамм бастапқы ерітінді. Яғни біз x деп берілген сан шығады екен. 30% күрт қышқыл ерітіндісін алу үшін 10% күрт қышқыл ерітіндісінде күрттің қандай ангидридін қосуымыз қажет дейді. Ангидридті x деп белгілейік, астында бізде жалпы 300 грамм күрт қышқылы бар екен, оған қосылған ангидридтің массасы. Күрт қышқылы шығады дейді. H2SO4 плюс минуттерде су. Мынау 0,3% болса, мынау 0,7. Күрт қышқылының ерітіндісі жалпы массасы 300, астында 10% кім бар? H2SO4 болатын болса, 90% судан қара тұрады екен.
Ал енді қарастырамыз. Біз x дейміз, жұмсалғанды білмейміз, дұрыс па? X деп қарастырамыз, астында 80, мына жақта 98 түзілген. 98 80-ге бөлетін болсақ, 1/225 x болады екен. Енді қараңыз, мына жерде неше бар бізде? 300 грамның 10% қанша? 30 грамм қосылған. Түзілген неше? 1/225 x, жалпы ерітіндіміз қанша? 300 қосылған x тең нешеге? Ашекесі тұрағы шығарып жатыр, ол 0-ге тең екен. Ал 30 плюс 1/225 x 300-ді мына жаққа көбейтіп өтетін болсақ 90 қосылған 0,3x. Так, 90 азайтылған 30 деп қарастырайық, яғни нәбеттен өткізген бәрібір. Мақыл, 1/225x-тан азайтамыз 0,3x-та. Мұнау 60, мұнау бізде неше болады? Калькуляторға салатын болсақ 0,925 x екен. Ал енді бәрібір разница жоқ бізде оқушылар. Мына жақта 90 еді, мынаны мына жаққа өткізгенде минус болады деді. Яғни барлығын өткізіп жібердік айналдырып. Так, x тең 64-те 86 грамм SO 3 пайда болады екен бізде. 12-ші есеп, ерітіндіде x, y, SO3-те y деп қарастырамыз. Бізде жалпы не бар? 140 грамм жалпы H2SO4-тің ерітіндісі бар екен, су бар. Ішінде 0,70, 0,3 болады, сонда 42-де 98 деп қарастырады екенбіз. Ал ерітіндісін алу үшін күрт қышқылы неше бізде? 0,2. Ерітіндіні x деп қарастырамыз. Суымыз неше? 0,8. Y кім бізде? SO3 деп қарастырады екенбіз. Так, SO3-ті Y деп алып, астында 80 деп жұмсалған H2SO4 табатын болсақ, сонда 98 Y-ге көбейтіп 80-ге бөлетін болсақ, 1/225 Y болады екен. Ұмытып кетпеңіздер. Енді қараңыздар, бізде неше H2SO4 бар? 0,2x H2SO4 бар еді. Оған 1/225 Y-ті қосамыз. Ол сол кезде неше болады бізде? 98-ге тең болады екен. Ал қараңыздар, x қосылған y нешеге тең? 140-қа. Яғни біз осындай теңдеу құрып аламыз. Ал теңдеулер жүйесін құрып алады екенбіз. Енді шығару үшін істейміз, астын минус 0,2-ге көбейтейік шығып. Минус 0,2x минус 0. Так, 0 неше? Y тең 28-ге. Так, плюс 2 санынан мәнде, бірақ плюс минус, яғни азайтамыз, сонда бізде 1/0,25 Y тең 98 28-ге бөлетін болсақ 70. Ал сонда 70-ті 1/0,25-ге бөлетін болсақ 68-де 3 деген сан шығады екен. Ол біз кім бізде? Y-гіміз SO3. Ал ерітіндіміз жалпы ерітінді қанша? Балалар, оқушылар 147 азайтамыз нешеге? 68-де 3-ке. Сонда жауап шығады 71-де 7 грамм бастапқы, яғни X бастапқы ерітіндіміз пайда болады екен. 30% алюм алу үшін 800 мл суда ерілетін 40% алюмның массасы дейді. Алюм алу үшін дейді. SO3 және міндетті түрде H2SO4 массасы 800 қосылған X. Бізге алюм белгісіз X деп қарастырайық. Яғни алюм қанша пайыздық? 40%, ол 0,4 болсын. Астында H2SO4 0,6 болатын болсын. Так, су 800 мл деп қарастырады екен біз. Ал бізде 800 бар су, дұрыс па? Грамм 800 мл дейміз. Астында 18. Жұмсалған SO3 тауып алайық ал. Асты 80. 880-ге көбейтіп 18-ге бөлетін болсақ 3555-те 6. Ал бізде неше ана жақта? 0,4. Жалпы X қой бізде, дұрыс па? Алюм. Алюмнан азайтамыз бізде нені? SO3-тің массасын.
астында жалпы ерітінді 800 қосылған x тең нешеге? Ұмытып кетіппіз ғой мына жерде. SO3 бізде неше? 0,3, мына жерде 0,7. 0,3-ке тең. Ал x минус 33555-те 6 тең. Так, 0,3 көбейтеміз, яғни 800 плюс x-ке дейік шал. Сонда x минус 3555-те 6-ға мұна екеуін көбейтетін болсақ 240 болады, қателеспесек. Так, қосу 0,3x. x минус 0,3x тең 240 қосылған 3555-те 6. Так, 0,7x тең 3795-те 6. Ал бөлетін болсақ, сол кезде бізде неше болады, балалар? Жауап 5422 грамм SO3 түзіледі екен. Мінекей, жауап шықты. Кеттік. 15% алюм алу үшін 500 грамм 40% алюмға қосылатын судың массасын табыңыз дейді. Алюм алу үшін SO3 және H2SO4 дегеніміз. Так, мынау 0,15 болса, мынау 0,95. 500 грамм. Оның ішінде не бар? 40% алюм. Так, 60% алюм, яғни күкірт ангидриді, және 60% H2SO4 бар. Так, 500-дің ішінде қанша? 200 грамм бізде кім? SO3 қолданылып жатыр. Және мына жақта қосылған су дейді. Ол бізде не болады? X болып табылады екен. Ал не істейміз бізде? Біз суды X деп қарастырып, жұмсалған SO3-тің массасын табатын болсақ, мынау 8, мынау 80, 80-ді 18-ге бөлетін болсақ, 4-те 44x болады екен. Енді бізде бастағанша 200 грамм, оған жұмсалған азайтылған 4-те 44x. Так, астында неше? Ерітініміз қанша? Бізде 500 қосылған судың массасы x. Сонда 500 қосылған x тең 0,15-ке. 200 минус 4-те 44x тең 500-де 15-ке көбейтетін болсақ 75 қосылған 0,15x. Ал 200-ден азайтамыз 75-ті 0,15x-ке қосамыз 4-те 44x-ті. Нададан азайтатын болсақ 125. Ал мына жақта 0,10. Так, неше болады? 4-те 59x. 4x. Так, x табатын болса 4-те 594 болады. Осында? Жоқ, мына жерде x болсасын. 4-те 59x. Сонда жауап 27-де 2 грамм су бар екен. Яғни 124-те 59-ға бөлеміз. 1,6 килограмм 20% алюм алу үшін қажет 90% алюм мен судың массалары, яғни x, y деп қарастырады екен біз. Ал енді не істейміз, балалар? Так, бізде алюм алу үшін не істейміз? Алюм дегеніміз не өз? Так, SO3 қосылған H2SO4 деп бірінші бөлімді айтып кеткен тұғымыз, дұрыс па? Ал осының массасы 1600 грамм, яғни 1,6 килограмм бар. Оның ішінде күкірт ангидрид 0,2, мынау 0,8. Яғни 1600-дің ішінде 100 SO3 табатын болса, ол 320 екен. Астында так 1280 грамм не бар бізде? H2SO4 бар екен. Так, кеттік. Алюм алу үшін алюм тағы да қосу керек. Не қосамыз оған? Су қосады екенбіз. Алюмды x десек, суды y деп аламыз.
Енді бізде жүйе шығады екен. Яғни x қосылған y тең 1600-ға деген жүйе шығады. Суды y дейік. Бізде мына жерде 0,9 бар екен. Енді 90%, ал 0,1. Яғни 0,9x жұмсалғаны неше көрейік ал. Y дейміз астында 18. Мына жерде 80. 80-ге y-ті көбейтіп 18-ге бөлетін болсақ, 4-те 44 y болады екен. Яғни 0,9-дан азайтамыз нені? 4-те 44 y-ті. Ол нешеге тең болады енді бізде? 320-ға тең болады екен. Үстініңгіні минус 0,9-ға көбейтейік, ұмыт кетпеңіздер. Сонда минус 0,9x минус 0,9y и мынау 1440 болады екен. Так, енді x-тер жойылып кетті. Енді екеуде минус болған екен қосылады. Минус 5-те 34 y болады екен. И мына екеу не істейді? Азайтылады минус. Так, неше болады бұл екеу азайтса? 1120 болады бізде, дұрыс па? Ал 1120. Екеуде минус болған екен жойылып кетеді. X тең нешеге болады сонда? Су ғой бізде 1120-ны 5-те 34-ке бөлетін болсақ, 209-да 7 грамм су. Ал ертінді 1600 мінекей тұр, осыдан азайтамыз 209-да 7-ні, сол кезде шығады 1390-да 3 грамм. Жауап бар ма? Жауап бастапқы алеум шығады екен. Күкірт қышқылын 24%-ық ерітіндісін алу үшін 45 грамм суға қосылатын 20%-ық алеумның массасын анықтаңыздар дейді. Күкірт қышқылы H2SO4 ерітіндісін алу қажет бізде. Ол неше пайыз дейді? 0,24%. 0,24% астында су неше сонда? 0,76. Ал 45 граммға қосамыз x-ті, яғни біз алеум x болады. Бірақ алеум неше бізде? SO302 H2SO408. Мына жерде су қосқан екен. Ол қанша? 45 грамм. Ал жұмсалған тауып алатын болсақ, бізде тауып алатын болсақ, не істейміз? Аны x дейміз, астында 80 деп қарастырамыз. Түзілген нәрсені қарастырайық. Сонда 98 көбейтілген x бөлінген 80 бірде 225x деп қарастырады екенбіз. Түзілгені осы екен. Ал бізде неше бар өзі? 0,8x бар. Қосамыз, түзілгені бірде 225x-ға тең, астында 45 қосылған x деп айттық. И 0,24-ке тең. 0,8x қосылған бірде 225x. 45-тен 0,24-ке көбейтейікші. Сол кезде 10-да 8 шығады. И 0,24x. X-тің барлығын бір жағын аударайық. 0,8x плюс бірде 25x минус 0,24. Мына жақ 10-да 8. Ал сонда бізде 1,785x тең неше болады екен? 10-да 8-ге. Ал x табатын болсақ, сонда 6,05 грамм алеум, яғни біздің x-іміз шығады екен. Алеум су қосу, H2 артық, H2 түзіледі, H2-ны біз не дейміз дейді? X деп белгілеп ал дейді. H2SO4-тің ерітіндісі түзіледі, и астында су барлығымызға белгіледі, және мынау 0,24 болсын, мынау 0,76 болсын дейді сізге. И 300 грамм, оның ішінде 0,2% SO3 және 0,8% не бар? H2SO4. И мына жақта су бізде белгісіз, ұмыт кетпеңіздер. Және қалайша бізде жұмсалған неше енді? 300 граммның 0,2-сі қанша болады? 60 грамм. Жұмсалғанымыз 60 грамм. Ұмыт кетпеңіз, астында 80
біз жұмыс түзілген ана аш-ға тауып аладық. 73-те 5 болады, яғни асы 98. 98 60-ға көбейт 80 көбейтсек 73-те 5 деген сан шығады екен. Ал бізде неше енді? 0,8x қосылған 73-те 5 астында ерітініміз неше өзі? 300 баста, дұрыс па? Оған судың массасын белгісіз, біз қосамыз x. Сонда 300 қосылған x тең нешеге? 0,24-ке. 0,8x плюс 73-те 5 тең 0,24-ті 300-ге көбейтетін болатын болсақ 72 шығады, қателеспесем. Так, компьютерға салып жіберейік. 0,24 көбейту 300 72 плюс 0,24x деп шығаратын болсақ, так 73-те 5-тен азайтамыз 72-ні. Мына жақта 0,8-ден 0,24-ті минус 0,8x. Нарада 73-те 5-тен азайтамыз нешені? 72-ні, ол 1-де 5 болады. 0,24-тен азайтамыз 0,8-ді, ол 0,56 болады дейді. 0,24 так. Минус плюс так 17 есепті ғабеге біз өзіміз қайтан шығарам неға. Өшіп атыр, түнгі сағат өзі 4-1-ден кеп атыр өзі. Так, күрт қышқылының 24% дейді ертінісін алу үшін. Так, H2SO4-тің ертіндісі астында су, яғни 0,24 и 0,76. 300 грамм алиум, яғни SO3 ангидриді, и H2SO4 бар. Мына жерде. Так, 0,2 дегеніміз неше бізде? 60 грамм және 240 грамм кім бар? H2SO4 бар, яғни су бізде белгісіз. Ал жалпы ертінді ше 300 грамм қосылған X. Ал не арқылы шығарамыз? Бізде не жұмсалған? SO3 жұмсалған. Нақты астында 80, мұна жұмыс түзілген табайық 98 деп. 60-ті 98-ге көбейтіп неге бөлетін болсақ 73-те 5. 73-те 5 болды. Ары қарай кеттік. Бізде баста қанша бар еді? 240 бар еді. Оған қосамыз 73-те 5-ті. Астында 300 қосылған X тең 0,24-ке. Так, 0,24 бұна екен орын ауыстыра салайық. Сонда 240 қосылған 73-те 5 астында 0,24. Так, 300 қосылған X. Ал, мұна жерде біз қосып, оны бөлетін болатын болсақ 0,24. Яғни бізде мұна жерде сонда 1306-да 25 шығады. Минус 300 айналарына өткіземіз. Сол кезде тең X-ке. X тең 1006-да 25 грамм неге суға тең болады екен. Так, 240 грамм 20%-ді күкірт қышын ертіндісін алу үшін қажетті 40%-ді алиум мен судың массалары X, Y мен шығарамыз. Күкірт қышқылы массасы жалпы бізде масса бар 240 H2SO4 және су. Так, 0,2 болғаннан кейін 48 астында 92 ұмыт кетпеңіздер, және алиум X дейміз, мұнаны Y деп қарастырамыз. Алиум сонда 0,4SO3 бар, және H2SO4 0,6 деп қарастырамыз. И су бізде не? Y деп қарастырады екенбіз. Енді 0,4X бізде бар. Так, судың массасын іздейік өшерден. Астында 80, мына 8 нарда 0,4 көбейттік 0,4X. Так, мына жерде 18-ді 0,4-ге көбейт 80-ге бөлетін болсақ, біздегі жауап 0,09X болады екен. Ал кеттік. Енді қараңызшы, бізде баста не бар өзі? 240 грамм ертінді бар, дұрыс па? 240 грамм ертінді бар. Одан біз алиумның массасын азайтамыз. Азайтамыз, одан ще не бар бізде? 0,09
судың массасын азайтамыз. Ол нешеге тең сонда біз ең соңында? Так, нарада 192 екен. Кешірім сұраймыз, 192. Ал мына екеуі не болады? Минус 1-ден 0,9 x, мына жаққа минус 92, 192 минус 240 деп қарастырамыз. Сонда минус 1-ден 0,9 x, мына жақта азайтатын болсақ екеуінен 48 шығады, ұмыт кетпеңіз. Минус 48, екеуінде жауаптар азаяды, сонымен минустар кетеді, и 44 болады. X-іміз кім бізде? Алеум 44 грамм, ал енді бізде 240 қой. 240-тан 44 азайтсақ, 196 грамм. Кім ол бізде? Су бар екен. Мінекей табылды. 32% алеум алу үшін 700 грамм 98% күрт қышылдан қосылатын 50% алеумның массасы. Так, кеттік. 30 алеум алу үшін SO3 плюс H2SO4. Так, мынау 0,32 болатын болса, мынау 0,68 дейміз. Так, 700 грамм ішінде 98% H2SO4 бар. Және алеумды X дейміз, яғни SO3 қосылған H2SO4. Мынау 0,5, мынау да 0,5. И нарда не бар біздің жанымызда? Су бар. 2% су бар екен. Ал, біз кім жұмыс жасаймыз? Бізде SO3 артық, яғни сумен жұмыс жасауымыз қажет болады. Яғни 700 граммның ішінде неше су бар? 2%. Ол нешеге тең? 14-ке тең. Мынау ше? 686 грамм. Так, 14 астында 18. Так, SO3-тің масын мысалған тауып алайық 80. 14-ті 80-ге көбейті 18-ге бөлетін болсақ 62-де 2 грамм шығады. Енді қараңыздар, бізде неше бар? Не баста 0,5 x азайту 62-де 2. Астында қараңызшы, бізде ертінде неше өзі? 700 қосылған x, білмейміз. 700 қосылған x тең нешеге? 0,32-ге. 0,5 x 62-де 2, 0,32-ні 700-ге көбейтетін болсақ 224, так қосу 0,32x. Так, 0,5 x азайтылған 0,32x, 224 қосылған 62-де 2. Арада 0,18 x шат. Так, 0,18, и найкен қосатын болсақ 286-да 2. X тең 1590 грамм бастапқы алеум бар екен. Яғни біздің SO3-іміз шықты. Алеум H2SO4-ін қосу, SO3 артық, алеум түзіледі. Ертінде біз не істейміз? X деп қарастырады екен. 24% алеум алу үшін SO3 және H2SO4, мынау бізде 0,24 болса, мынау 0,76. Так, 300 грамм. Так, 0,4 дейміз, 0,4, мынау 0,6. SO3 және H2SO4. 0,4 ішінде 120 грамм не бар? SO3 болатын болса, 180 грамм H2SO4 бар. Так, H2SO4 ертіндісін қосамыз, 0,6, и H сутка неше? 0,4. Кіммен жұмыс жасаймыз біз? Так, SO3 артық, яғни сумен жұмыс жасаймыз. Су неше бізде? X дейтін болатын болсақ, суымыз 0,4x асты 18, жұмсалған тауып алайық біз. Наңғыз қанша? Асты 80. 80x, 0,4x көбейтілген 80, бөлінген 18. Так, 1,78x болады екен. Ұмыт кетпеңіздер. Енді бізде неше бар мына жақта?
баста 120 болған, азайтамыз 120 грамм болған, азайтамыз 1,78 x-ті қосамыз. Ал ертінде неше бізде 300 қосылған x. Сонда аста 300 қосылған x тең нешеге? Ең соңын 0,24-ке. Ал кеттік. 120 минус 1,78 x 72 плюс 0,24 x. Так, 120 минус 72 0,24 x плюс 1,78 x дейік. Ал найкен азайтайтын болсақ 48 тең. Мына 0,22 қосатын болсақ 1,95 ба? Так. 2,02 x болады екен. Ал бөліп алатын болсақ 23,76 грамм не бар? Ертінді бар екен. 240 грамм 30% алюмин алу үшін жұмсалатын 40% алюмин мен 80% күрт қышқылының массалары анықтаңыз дейді. Бізде жалпы 240 грамм алюмин алу үшін SO3 және H2SO4 бар екен. Так, мынау 0,3, мынау неше? 0,7. Так, 240-тың несі? 0,72, мынау 168 екен. Ал кеттік. SO3 неше? 0,4, H2SO4 0,6. Мына жақта су и H2SO4 ертіндісі бар 0,8 и 0,2. Немен жұмыс жасаймыз? Бізде SO3 артық и сумен жұмыс жасаймыз. Ол кезде су неше? 0,2. Ертінде Y, мынау X бола қойсын. 0,2 Y астында 18 жұмсалған SO3 тауып алайық біз. 80, яғни 80-ді 0,2 көбейтіп 18-ге бөлетін болсақ 0,89 Y болады екен. Ал баста бізде неше? 0,4x 0,4x минус 0,89 Y тең нешеге? 7,2-ге. То есть кешірім сұрайым, 72-ге. 72-ге тең болады. Ал x қосылған Y тең 240-ға. Астын минус 0,4-ге көбейтейік. Минус 0,4x минус 0,4 Y 0,4 Y 72-ні 0,4-ге көбейтетін болсақ 96. Мына екеуі жойлады, мына екеуі қосылады, сонда минус 1,29 Y 29 Y нешеге? Мұнадан азайтамыз сонда 96-дан 96 жатты, 96-да 20-72-ні азайтатын болсақ 24, екеуден минус болады, сонда 24 бөлеміз 1,29-ға, сонда бізде неше болады жауап? 18,6 грамм. Кім бізде бұл? Ертінді. Ал общий қанша? 240. 240-тан 18,6-ны азайтамыз. Сонда жауап 221,4 грамм алюмин болады екен бастапқа. Алюминге H2SO4 ертіндісін қосу, су артық, H2SO4 ертіндісі түзіледі, яғни алюминді X деп алады екенбіз біз. Так, кеттік, алар қарай қарастырамыз. Күрт қышқылының ертіндісін алу үшін H2SO4 және су бізде 0,3 екен, 0,07. 60, 12%, 88% күрт қышқыл су. Енді 60-тан 12%-ын тауып алатын болсақ, бізде нешеге тең? Ол 7-те. Мына жерде бізде жалпы ертінді 60 қосылған X, и мына жерде
0,6 SO3 0,4 H2 SO4 бар деп қарастырады екенбіз. Ал енді біз не істейміз? Судың массасымен жұмыс жасайды екенбіз. Судың массасы неше бізде мына жерде? Кешірім сұраймын, SO3 су артық болмай SO3 бөліп жасаймыз. SO3 0,6 X астында 18. Так, судық қанша? Кешірім сұраймын, 80. 22-ге жетеді, өзім шығарамыз қайттан, болмайды мынау. Так, 30% қышқыл алу үшін 60 грамм 12% не бар? Күрт қышқылына қосылатын 60% алеумның массасын табыңыз дейді. H2SO4 түзіледі екен. Астында кім? Су. Так, мынау 0,3, мынау 0,7-ге тең болатын болса, бізде 60, яғни 0,12 кім бізде? Күрт қышқылы. Және 0,88 H2O. Мына жақта X 0,6 SO3 және 0,4 H2SO4. Бізде су артық, сол себептен кіммен жұмыс жасаймыз біз? SO3 пен бізде SO3 0,6 X астында 80, мынау 18 0,6, мынау 18-ді көбейтейік калькуляторға салып, неге бөлеміз? 80-ге бөлеміз. Сол кезде 0,335 X болады екен, ұмытып кетпеңіздер. Ал енді қараңызшы, мына жерде бізде су бар ғой, 60-та 100% деп, немесе 0,88-ге көбейтетін болсақ, 52-де 8 болады екен. 52-ді 8-ден азайтамыз, реакцияға жұмсалған 0,135 X, нешеге тең ол? 0,7-ге. Ал X енді және бізде неше бар? 12% 0,7-ге тең деп аламыз. Бізде ертінді қанша? X қосылған 60 нарада. Ал не істейміз? 52-де 8 минус 0,135 X тең 0,7 X қосылған 42. 52-де 8-ден азайтамыз 42-ні, 0,7 X-ке қосамыз 0,135 X-ті. Мына екеуінен шығады 10-8, мына екеуін қосатын болатын болсақ 0,835 X, X тең 12-де 9 грамм алеумға тең болады екен. Так, 30% күрт қышқылын алу үшін 40 грамм 40% алеумге қосатын 15% күрт қышқылының массасын тап дейді. H2SO4 0,3 су артық, яғни 0,7 ертіндіні H2SO4 астында міндетті түрде су, оны X деп қарастырамыз. Мынау 0,15, мынау 0,85. Мына жақта жалпы 40 грамм, оның 0,4-ті, яғни 40% SO3-ге тең болатын болса, 0,6-сы кімге? H2SO4-ге тиесілі екен. Енді біз судың массасын тауып алайық үшін. X деп тауып алатын болсақ, мына жерде бізде 0. Так, 40-тан 0,4-ті қанша болады? Көбейтсек. 16 астында 80, 18. 16-ны 18-ді көбейтіп бөлетін болсақ, 3-те 6. Ал неше су бар нарда? 0,85X. 0,85X азайтылған 3-те 6. Жалпы ерінді қанша? 40 қосылған X. Так, нешеге су? 0,7-ге. 0,85X минус 3-те 6. Так, найкен көбейтетін болсақ 28 қосылған 0,7X. 0,85X азайтылған 0,7X тең 2-де 28 қосылған 3-те 6-ға. Так, 0,15X тең найкен қосатын болсақ 31-де 6. Так, 31-де 6-ны бөлеміз 0,15-ке, сол кезде 210-67 грамм. Яғни біздің бастапқы ертіміз шығады екен. Ал
40 грамм 40 грамм. Ал соңғы есебіміз алюминий екінші бөлімінің бізде 80 грамм 40% күкірт қышқыл ерітіндісін алу үшін жұмсалатын 20% алюмин мен 20% күкірт қышқылының массаларын анықта дейді. Ал бізде жалпы күкірт қышқылының массасы қанша дейді? 80 грамм болсын дейді. Мына жақта қанша дейді? H2SO4 дейді. Астында су дейді. Мінекейлеріңіз. И 0,4. Мынау 0,6. Мына 80-ді 0,4-ке көбейтетін болатын болса 32. Так, 80-ді 0,6-ға көбейтетін болса 48. 48. 20% алюм дейді. SO3 және H2SO4. Мынау 0,2, мынау 0,8. Бұл бізде алюмды X деп беріледі дейді. Y деп беретін болсақ, кім ол бізде? 0,2% H2SO4, 0,8% кім бар? Бізде су бар екен. Ұмытып кетпеңіздер. Ал не істейміз? Бізде кім су артық? Алюммен жұмыс жасаймыз. Алюм неше бізде? 0,2 x міні тұр. Астында 80, су тауып аламын. 80 қанша? Су қанша? 18. 18-ді 0,2 көйтіп 80-ге бөлетін болатын болсақ 0,00045x болады. Ал бізде мынандай жүйе болады енді. X қосылған y тең 80-ге деген жүйе бар. Сосын 0,8y азайтылған 0,045x тең нешеге су бізде? 48-ге деген теңдеу бар бізде. Енді үстін минус 0,8-ге көбейтейік. Сонда минус 0,8x минус 0,8y тең 0,8-ге нәйген көбейтетін болса 64 па? Минус 64. Так, мына екеуі не істейді бізде? Так, мына мен мына қысқарып кетеді. Мына екеуі қосылады сонда. Так, 0,845x тең минус неше ана жерде? 64-тен 48 азайтсақ 16 минус екеуі де жойылып кетеді. Сонда 16-тан 0,845 бөлетін болсақ 18-де 9. Ал бізде ерітінді неше? 80. 80-ден азайтамыз 18-де 9-ды. Сол кезде 61-де 1 грамм бастапқы ерітіндіміз, яғни біздің Y-іміз осыған тең екен. Ал жақсы, сау сәлеметті болыңыздар.